Бүгін облыс әкімі Ғали Есқалиев шаһардағы құрылыс жұмыстарының барысымен танысты. Мердігерлерге анықталған кемшіліктерді тез арада жоюды тапсырған өңір басшысы құрылыста іркіліс болмауы қажеттігін айтты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Шахардағы мұнай базасы аудандағы автомобиль жол өтпесінің құрылысы 2018 жылдың қарашайында басталған болатын. Мемлекеттік тапсырыс негізінде КПО-БВ компаниясы қаржы бөліп, жұмыстар кестеден ерте жасалуда. Қазір Омега көлік өткелінің құрылысы аяқталуға жақын. Облыс әкімі Ғали Есқалиев мердігерге нысанды мерзімнен бұрын тапсыру кезінде құрылыс сапасын ақсатып алмауын тапсырды. Сала мамандарымен бірге өткелді салуға пайдаланылған құрылыс материалдарының сапасын жеке-жеке тексеріп шықты. Здесь вот 33 мегапаскаля, это среднее значение. Бетонның орташа тығыздығы 33 мегапаскальды көрсетіп тұр. ГОСТ талаптары бойынша Б30 маркалы бетонның орташа тығыздығы 39,3 мегапаскаль болуы тиіс. Өткелдің қос қапталына төселетін бетон жиектастың алғашқысының орташа тығыздығы шамадан төмен болса, келесінің тығыздығы керісінше шамадан тым жоғары болып шықты. Сіздерге біреу айтты ма, мына бордюрды алыңдар деп? Вот именно мына подрядчиктан. Депапское моста как раз таки вот эту фирму мы ставили, проверили, она 2 года как стоит. Ну, эта партия, например, может быть, но то, что у нас, например, используется, другая партия, я не знаю, это чисто Двинстрой. Говорит, покупаю у этой фирмы или не говорят? Никто не говорит. Уздерим Стангдаганс, потому что... Ну, потому что из опыта, я же говорю вам, старый договор просто продлили. Автокөлік өткелінің қос қапталына орнатылған жиектастың сапасын тексерген жол активтері ұлттық сапа орталығы өңірлік филиалының мамандары құрылыс материалының басым бөлігінің сапасы талапқа сай еместігін анықтаған. Аштүйлі отбор проб. Жиектастардан кесектер алып, сапасын тексердік. Нәтижесінде 300-ден астам жиектастың тек 60-ы ғана сапалы болып шықты. Өңір басшысы құрылыс материалдарын ұсынған кәсіпкерлермен бірге нысанды тағы бір мәрте тексеріп шығуды және сапаға сай келмейтін жиектастарды жаңасына ауыстыруды тапсырды. Мердігер өз міндетін тиісті деңгейде атқармайынша көпір қабылданбайды. Оралдағы тозығы жеткен коллекторды ауыстыру жұмыстары да кестеге сай жүруде. Общая протяженность 5300 метров. Коллектордың жалпы ұзындығы 5300 метр. Өздігінен ағатын бөлікте 704 шақырым, ал қысым беретін бөлігінде 800 метр қойылды. Коллектордың Московский көшесіндегі бөлігінде 1100 метрді құрайтын 2 тармағы бар. Жұмыстар кестеге сай жүруде. Құрылыс материалдары жеткілікті. Құрылыс және жөндеу жұмыстарын жүрдім-бардым атқаруға жол берілмейді. Мәселен, Қаняхин көшесіндегі көлік жолын қайта жаңарту кезінде олқылықтар анықталғандықтан жұмыс тоқтатылған. Бөлінген суммасы 720 миллион, жолдың ұзындығы 701 метр. Субботыны келіп жұмысты тоқтаттық, себебі технология сақталмағасын. Аталмыш жоба жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында іске асырылуда. Мердігер Шамшин жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамыр айының басында жол құрылысын бастап, қазан айына нысанды тапсыруға тиіс болатын. Алайда жолға төселіп жатқан қиыршық тастың сапасы талапқа сай емес. Оған қоса жұмыстың бастапқы кезеңінде техникалық қадағалау жүзеге асырылмаған. Уширдунга қарастырып, себебі фракциясы басқа болды. Қазір енді үлгермеу мана балдардың қателігінен мана нестеген шебініміз қазір тупикта бар, әкеліп салып. Технозор команда. Технозор әлі жоқ. Технозор әлі жоқ. Технозор әлі шыққан жоқ па? Да, енді шыққан. Қалай жұмысты басталасыз? Енді мына үлгеру үшін мына май айында. Кім асықтырып жатыр? Май айында біздер июньнен бастап мына Санта-Заевскінің кісілерді алғанбыз. Жоқ, кім асықтырып жатыр? Кім? Қала әкімі кім айтты? Давай тезірек салыңдар, технозорды күтпей. Кім айтты? Енді ол общий президентте не бар ғой, енді құрылысты алғаннан кейін жұмыс бастау жөнінде. А так технозор бір объектіге жоқ бұл дейтін дықызы да. Қазір асфальт салып тұрған жерлерде де жоқ. Давай тоқтатыңдар оны. Өзіңізше жауап бер. Біріншіден ғана жүрмеш. Бізде 31 жоба өзіңіз 5 тікізі бойынша ол технозор басталады. Бірінші кезекте олардың бары мобилизация жасатқандар. Сон асфальт салатқан өзіңіз білесіз, былтырғы жылы бізде 21 көше переходящий. Олардың авторы бар, технозоры бар өзімізде. Мына қазір таңда бізде центр качествомен келісімшартқа отырдық. Бүкіл қала бойынша жасалатын 55 көше бойынша қазір центр качество өзінің күнделікті бақылауына алып ұстап отыр. Мына мынандай көшелер мысалы жасалатын жоқ. Біздер уже осы өткен аптадан бастап олардың заключение түскеннен кейін тоқтатып жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Ертең бүкіл сынның бәрі бізге түседі. Конечно. Ақшасы әзір тұр. Жұмысқа қамтылады. Қазір дейтін бұл жерде бірінші кезекте мобилизация алу керек. Геодезия жұмыстары, разбивка жасалу керек. Дайындық жұмыстар болу керек қой. Сосын технозор шыққаннан кейін уже солармен бірге бастауыңыз керек. Ол бәрі жерде бекітілген нәрсе ғой. Ештеңе жаңасы жоқ, ештеңе мұнда. Түсінікті? Болады, сіз Нұр Отан партиясының мүшесісіз де, депутатсыз. Сіз үлгі болуыңыз керек қой. кішкене асығыстық жасап жатыр, бірақ ешкім асықтырмайды, ең бастысы сапалы болу керек. Жалпы биыл шаһарда жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 31 жоба жүзеге асырылуда. Облыс басшысы мердігерлерге анықталған кемшіліктерді тез арада жоюды, ұлттық сапа орталығының мамандарына құрылыс сапасын ұдай бақылауда ұстауды тапсырды. Дінар Жұмабек қызы, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.